Ассаламу алейкум, мұсылман бауырлар, қалайсыздар, жақсысыздар ма? Ерекше тақырып қозғағым келіп отыр. Білмеймін, мен өз басыма ерекше, бірақ мен бұл видеода Америка ашқандай болып көрінбейін сіздерге. Дәріханада дәрі алғанда ең басты бірінші бағасына мән беру керек. Бұл жеміс-жидек тамақ сияқты емес, арасы бір 5-10 теңге болады деген емес. Дәріханалар бір-бірімен конкурент, бір-бірінен әлдеқайда өзгеше. Мысалы, Meeting Forte асқазанға, ол бір дәріханада мысалы пәленше көшеде 2000 теңге тұрса, ал түгенше көшеде басқа компания дәріханада ол 2500 теңге тұруы мүмкін. Я, ол солай, немесе 3000-ға дейін барады. Бірақ дәл сол дәрі, дәл сол компания шығарады. Яғни ешқандай өзгешелігі жоқ. Мысалы, Coca-Cola сияқты. Бір дүкенде Coca-Cola 1 литр 250 теңге тұрса, басқа дүкенде ол 1 литрі 290 немесе 320 деп тұрады. Әрине өзгешеліксіз бірден байқайсыз, себеп Coca-Cola ішпейтін адам жоқ. Көптеген адамдар Coca-Cola қымбаттаса, "Мә, Coca-Cola қымбаттапты кетті ғой" дейміз. Басқа тамақты білмейміз, Coca-Cola-ны білеміз. Жастар әзірше дәріге мән бермейді көбіне. Себебі біз аз ауырамыз. Аллаға шүкір, біздің клеткаларымыз, организміміз әлі, иммунитетіміз әлі мықты. Біз ауруларды жеңе білеміз. Организм кеттейді аурулар, әруіне дейді. Ал егер біз 40-50 жастан асқаннан кейін, Алла сақтас, біздің организміміз ауруға төзе бере бермейді. Ауру келе, түбі біз ауырамыз. Аллахтың жаратылысы сондай, бізге жіберіп тұрған сынағы сондай. Алла бізге оның шешімін де берді, дәрі ойлап тап. Біз бірден дәріханаға жүгіреміз, бірден ала саламыз. Ол дұрыс емес. Жоқ, мен айтпаймын. Ана қалада, мына қалаға арзан дәрін іздеу үшін проездге, таксиге ақша кетіріп демеймін. Анализ жасап шығыңыз. Так, мына жерде Meeting Forte мынандай баға, ана жерде анандай, мына жерде мынандай деп сосын барып алыңыз. Яғни жолыңызға шығын болмайтын дәріханалар болса, ерінбей шығыңыз. Мукалтин бір жерде әкесінің құнын сұрауы мүмкін. Оларға бәрібір. Алсаң ал, алмасаң алма. Социальный аптека дегендер шығып жатыр. Ол жаққа да бағасын дұрыстап қараңыз. Мен білем, Аллаға шүкір, Қазақстанның үкіметі барынша Қазақстанның дәріханаларына бұйрық беріп жатыр. Көтермеңдер, маржа аз болсын. Маржа білесіздер мысалы. Егер мукалтин 4-5 теңгемен келсе, оның үстіне көп қосады. Біздің 80-90% дәрілеріміз шетелден алынады. Европа, Франция, Италия, Израиль, солардан сатып аламыз. Амал жоқ, содан қымбат көрінеді. Жалпы мен өзім жап-жас болсам да, Аллаға шүкір, 2 жылда, 1 жылда 1 рет ауырсам да, бірақ дәрілер маған түбі қымбат болып көрінеді. Мынау не қымбат құрсын деймін кәдімгі. Ал біздің әжелеріміз, аталарымыз, үлкен кісілерімізге кішкентай пенсиясымен дәрі алуға әрине оларға өте қымбат көрінеді. Бәлеп жүрегімізге жазыламыз.